Елімізден әр өңіріндегі тұрғындардан да алдағы референдум жайлы пікір сұраған едік. Бір қатарын назарыңызға ұсынамыз. Референдумға міндетті түрде барам. Өйткені бұл Қазақстандағы елеулі оқиғалардың бірі. Мен Қазақстан Республикасының азаматы ретінде осындай ірі оқиғаға өз атсалысқым келеді. Мен әрине дауыс бергенге барам. Көптеген халықтың мүдделері осы айтылып жатқан дүниелері тапсырыс берсе орта жолда қалып жатқан жағдай бар. Енді қазір тікелей халық президентті де өкіметті де осы конституция сот арқылы өзінің сөзіне құлақ асыруға мүмкіншілік беріп отыр. Біздің қазіргі қоғамда түйіні тарқалмай келе жатқан түйткілді мәселелер көп. Алда болатын референдум аталған мәселелерді шешуде өзінің септігін тигізеді деген ойдамын. Енді реформаның басты міндеті ол біздегі бірнеше заңға өзгерістер енгізу, соның ішінде өлім жазасының алып тасталуы бар. Халық қалаулылары халық алдында берген уәдесін орындамай жатса, оны орнынан алып тастау жөнінде ұсыныс енгізуді де айтып жатыр. Кез келген Қазақстан Республикасының білімді білікті азаматы парламент не болмаса сенат депутаттығына өз үміткерлігін болып, өзінің ойындағы көкейкесті мәселелерін қойып, халықтың игілігі үшін жұмыс жасауға негізгі түйінін шешіп береді деген сенімдеміз. Сол себепті бұл референдумнан күтетін өзгерістер өте көп. Бесігіне барып, мен де өзімнің ойымды білдіргім келеді. Мен де біздің болашақтың жарқын болғанын қалаймын.